Бесболат ұрпақтары, қадірменді ақтөбеліктер, қала қонақтары, ардақты бүгінгі шарамызға келген құрметті қонақтарымыз. Күллі мұсылман халқының қасиетті Құрбан айт мерекесі баршамызға құтты болсын. Бесболат ата ұрпақтарының Қаражан ата мешітінде ұйымдастырылып жатқан Құрбан айт мерекесіне арналған ұрпақ бірлестігі менен салт дәстүрімізді насихаттаудағы шарамызға қош келдіңіздер. Мерекенің ашылу сөзін Бесболаттың бас қажысы Әділбай Әребұлы ақсақалға береміз. Қошеметпен ортаға шақырайық аға. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля расулихи Сейдина Мухаммадин Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Қадірлі ағайын, құрметті жамағат, астың қадірлі қонақтары, ақсақалдар, бәріңізге Алланың нұры жаусын. Мінекей, мынау Қайырғожа атамыздың мешітінің жанында өткізіп атырған асқа келгендеріңізге үлкен рахмет, қадамдарыңызға нұр жаусын. Енді кішкентай түсіндіріп өтейін. Бұл астың берілуі мына Бесболат ата ұрпақтары өткен жылда жиналдық. Осы жерге бір малымызды әкеліп, тағы шалайық деп атырған ұлсат берген жоқ індеттен. Мына ковид деген індет. Содан кейін оны жағдайы нашар адамдарға бөліп бердік солай, тірілей. Енді одан кейін де мінекей індет кішкене басылын қарағаннан кейін биыл тағы мына Бақыт ініміз бас болып, Боранбай ініміз қоштап, Ақтөбе облысы бойынша мынау Төлеген ініміз би, солар бәрі бірігіп осы нені ұйымдастырдық. Біраз уақыт болды айтып атқанымыз. Соныменен ағайын туған Бесболат бірігіп, осы асты осылай өткізуге ниет еттік. Міне өткізіп жатырмыз, міне бастап жатырмыз. Енді құрбандық деген ол адам Софияллахтан бастап бар. Құрбандық шалу деген. Адам атаның екі баласы Абыл, Қабыл, соларға уақи келеді. Қане, құрбандықтарыңды берің дейді. Абыл малбаға декен, Қабыл егін егеді екен. Абыл жақсы көк қошқарын әкеліп қойған. Қабыл төменде бидайдың жаңа нелерін, масақтарын әкеліп қойған екен. Сонда көк қошқар Қабыл болып, Алла тағала оны алып кеткен, көтеріп алып кеткен екен. Абылдың садақасы Қабыл болғаннан екен. Сөйтіп соныменен солай келе бере, енді Ибрахим Қалилах дейді. 3 пайғамбар, 3 түрлі аталады. 124 мың пайғамбар бар. Соның ішінде 3 пайғамбар бөлек-бөлек аталады. Адам атаны, адам Софияллах дейміз. Ибрахим алейхиссаламды, Ибрахим пайғамбарды, Ибрахим Қалилах деген. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламды осылай атаймыз не. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам деп. 3 пайғамбар осылай, сонша пайғамбардың ішінде осылай аталады. Сонда келе бере Ибрахим алейхиссаламға түсіне кіреді. Балаң Исмайылды құрбандыққа шал дейді. Екінші күнде көреді, сон үшінші күнде, бұл Алланың білдіріп атқан уақи екен. Енді мен осы баламды шалайын деп. Исмайыл шақырып алып айтады осылай. Баласы Исмайылда есі кіріп қалған екен сол кезде.
әке осы лақ солай деп жатса, Алла солай деп белгі беріп жатса, соя берді екен. Сөйтіп апарып пышағын қайрап, етектеп алып барып, Исмаил айтады: әке, көзімді байла, сізге жаман көзіммен қарап қоярым, қолымды байла, қолым жұмсап қоярым деп, сөйтіп солай енді бастап бисмиллахи Аллаху әкбар деп пышақты тамағына тақап бауыздайын деп атырса, пышақ өтпейді, тағы салады, тағы өтпейді, тағы салады. Бұл қалай? Сөйтіп қасында тасқа салып жүрсе, тас қақ бөлінеді. Алладан тағы солай бұйрық келеді. Аллаға айтады: салма, сені сынадық, саған рахмет. Мына адам шалынбасын, құрбандыққа адам шалынбасын. Ендігіден бұлай мал соятын деп баяғы Абылдың көк қашқарын түсіріп берген екен. Міне мына көк қашқарды шал деп. Содан келе жатқан бұл құрбандық. Осы құрбандық мінекей солай келе жатыр. Шамасы келгендер құрбан шалады Аллах үшін. Осылай енді біз мынау осы мешіттің салынуына ең басты себепші болған Қайыр Қожаның ұлы, 100-ге келген ақсақал Мүсірен аға Кимбаев, Мүсірен қажы осылай бастады. Оны Мақаш ағам қоштады. Сөйтіп бүкіл Қайыр Қожа болып, осы міне Қайыр Қожа атамыздың атына міне керемет әдемі мешіт салынды. Мінекей Қайыр Қожа атамыздың, Қаражон атамыздың, Нәдір Ысық Болат атамыздың, Бесболат Құрман ата, Тоқа Таңсық ата, Шахан ата, Тілеу аталардың атынан шалып атырған бұл құрбандық. Мінекей қазір ас дайын болады, тамашасы бар, сол тамашасын тамашалаңдар. Енді міне осы жерде бір айтып кетейін. Біздер енді Бесболат болып бұны ұйымдастырдық. Оны ұйымдастырушы мен өзім атайын, бүкіл Бесболаттың төбе биі Бақыт ініміз әнекей. Бақыт ініміз Бесболаттың төбе биі. Төлеген осы Ақтөбе бойынша бие әнекей. Боранбай деген дарабоз ініміз бар. Шежіремізді жазып бітіріп берді. Бесболаттың шежіресін жазып бітіріп берді мінекей. Аллаға шүкір, Алла разы болсын. Бақытқа да, Төлегенге де, дарабоз ініміз Боранбайға да әнекей. Алла разы болсын. Алла тағала тек жақсылықтарын жассын оларға. Осылай мінекей аталарымыздың атынан шалып отырған құрбан садақамыз, құрбан асымызды Алла қабыл етсін. Кейін осы 10 атаға Құран қатым жасалынады астан кейін. Соны айтып қояйын. Бәрекелді, қошеметтеп қояйық. Бас қажымызға аға рахмет, тілегіңізге береке баршамызға құтты болсын. Қадірменді қонақтар, ағайындар, бауырлар, достар, енді тамаша менен берекелік шарамыз ашылды. Сахна төрінде табындар туралы толғау орындайтын өз бауырларымыз Ақжігіт ағайдың немересі, Тәжіғұлдың шөбересі Әбілсейт балаларыңыз. Қошеметтеп қарсы алыңыздар. Бозымнан тараламыз, бұтағы секілді бір ағаштың. Шуасаудай шабайын, қарқынды қосып қарқынға, кіші жүзден тараған, азуы қарыс абадан, табын деген меледік, тағылым қалған
жаман артында, ақыл бар және ақыл бар ақсақалды қартында. Жақсы менен жаманның айыра білген барқында, ақ жаулықты анасы сақтап өткен салтында. Дүрия киген қыздары дүнияға алданып, арын сатпас алтынға. Қарағай садақ асынған, жауының құтын қашырған жігіттер ау нартылға. Шабытын бойда туласа, өлеңге алар алқымға. Табыннан біраз сөйлейін, әлеумет халқым алтынға. Қағана беттеген, табын деген тектелем, тамырын жайып тереңге, бәйтеректей көктеген. Сөз байлығы біздерде, сорпасын сөздің сапырып, өлең менен етшеген. Ер байлығы біздерде, асынып сауыт сайманын, қолына алып байрағын, арпалысқан отпенен. Әрден сөзді қозғасам, шымырлайды оттенем. Шыңғыс ханды хан қылып, ақ киізді салдырып, 12 тайпа ішінде табынның аты жаңғырып, көтерген еді еппенен. Берден сөзді қозғасам, дастанда қалар көптеген. Қашағылы досжаным, қазақ тектерін төктерін, тәкия үйін салдырды, қасиетті сонау Меккеден. Өзімдеп келген оғланын, өзегінен теппеген. 5 күнде мына табынның беселі бағы кетпеген. Кешегі жау жайратқан марғасқандай, айтқанда бабаларды талмасқандай, сәркемен бұқарбайдай батырым бар, қағары өткір қылыш алдасын. Аллаға ғана табынар, табынның таудай бағы бар, қайсар мінез ерлері қасқыр ішек тағынар. Қалмақ келсе тұсымнан, қаңбақ тайбасын ұшырған, барақ дейтін нар бар. Асауматқа қонғанда кескілескен дұшпанның кең ауасы тарылар. Жарылған жаны намыстан, намысы биік арыстан. Дәуіттің текті ханы бар, аққұмда туған ақберен, бөкен байы тағы бар. Немістің шебін мұң бұзған, әлиядай ары бар. Қайыспайтын жаны бар, қасқыр көрген қойдай болып, дұшпаны шетте жамырар. Батырлығым бір төбе, ақындығым тағы бар. Төлеген Айбергеновтей айданда жарық шамы бар. Жиенбаев Сағидың сөздері шарбат сарбал. Табындар міне осындай, танымасаң танып ал. Берекеті Әлзейт Тәжғұлов шығып жатыр, және де ән айтамын, би билеймін, өнерімді көрсетемін деген жандар болса, құрметті қонақтарымыз болса, біз құлақ қабыл аламыз. Бұл әннің авторы, осы сіздердің алдарыңызға сахнаға шығып ән айтқан Әбілсейіттің ағасы Мұратбек Тәжғұлов дейтін азаматтың әні. Ал енді ардақты ағайын, Әділбай ағамыз айтып жатыр ғой, осы жерде еңбек сіңіріп жатқан азаматтар баршылық деп, Аллаға шүкір, барлығы бар. Осы көпменен бітіп жатқан шара. Сондықтан келесі сөз кезегі Қаражан ата мешітін салудағы елеулі еңбек еткен ағайындарды марапаттау үшін және құттықтау сөзін Бесболаттың Ақтөбе облысы бойынша жетекшісі Дүйсенов Төлеген Ермұхамбетұлына ағамызды қошеметпенен ортаға шақырайық. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын тумалар, құрметті жамағат, құрметті қонақтарым, қош келдіңдер. Бүгінгі мінекей атамыздың мешітінің жанында беріліп атқан құрбан айт садақамыз, құрбан айт мерекеміз баршаңа құтты болғай. Осы мерекенің салтанаты менен, осы мерекенің қуанышымен әрбір шаңыраққа, отбасыларыңа бір Алла тағала амандық берсін. Дендеріңе саулық, күш, қуат беріп, аман есен алдарымызда жүре бергейсіңдер. Қарттарымыз аман болыңдар. Сонымен бірлікте мынау мінекей қазір қуақы жөрейін. Осы бауырлас елді мекеніне мына жасыл көндердің бастауыменен осы Алланың үйін бастап, осы ғимаратты салуда көп ағайын еңбегін сіңірді. Көп ағайынның жәрдемі тиді осыған. Осы ауылдың, халықтың жамағаттары, өзіміздің Қаражан ұрпақтары, басқа да табын ағайын, адай ағайын бәрі де атсалысып, қол көмегімен осы 1,5 жылдың ішінде осындай дәрежеге жетіп халыққа тапсырылды. Құтты болсын барлықтарына. Осының ішінде жамағат көп болып, жастарымыз осы жақсы тәрбие алып, білім алып, өніп өсіп жүре берсін.
Сонымен бірлікте ағайындар, мінекей осы Қайырқожа ата мешітінің құрылысын салудағы еңбегі мен имандылығы мен үлгісі үшін көзге түскен өзіміздің мына Қаражан ұрпақтарының ішінде Доңызтау жастарының белсенді азаматтарын марапаттауға рұқсат етіңдер. Жұманғарин Мақашаға атамыздың мешітінің құрылысын салуда ерен еңбегімен көзге түскен. Апарып беріп кел ағам. Келесі марапатталатын тумамыз Ниязбек Құрышбек Іздаевич. Асқаров Талғатбек. Жасар Қайырғалиұлы. Тәжібұлық Мұратбек Абдырахметұлы. Акупов Аслан Аскарович. Салманов Жасылан Жақсығалиевич. Төлепбергенов Алмаз Қуанышұлы. Апит Болатұлы. Қарақып Мейіржан Бақбергенұлы. Жарбаев Карамадин. Сандыбаев Сабитаға. Ерен еңбегімен көзге түскен аға прорабымыз. Елдің алдында аман жүре бергейсіңдер. Тағы бір мәрте мына құрбан айт құтты болсын. Баршаңа Алла тағала жар болсын, аман сау болыңдар.
Бәрекелді. Ал келесі тамаша өнерді ортаға Алладан басқа жар жоқ тәңір атты термеменен Бесболат ата ұрпағының Шахан руынан Ырысбай немересі Медеуді қошеметпенен ортаға шақырайық. Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі. Оқысаң Құран тәп-тәуір жаныңның жалғыз емшісі. Адамның бәрі жат бауыр, заманның сол ғой кем тұсы. Болуы қиын хаққа құл, ібіліс болса көршісі. Жер бетіндегі көп қабір, пенденің алған еншісі. Құлдың да құлдан несі артық, нәпсісін түгел тиіс артық. Намазын оқып 5 уақыт, иманын кәміл жис артық. Қиямет күні құлдым деп Алланың өзі сүйс артық. Жәннәтті ғұмыр кешерсің, көңіліңді сонда күй шалқып. Ананың аппақ сүтінен жұмақтың жұпары саңқып. Өкінішті мына өмірде тарамда тарам жол болар. Біреудің асып мерейе, біреудің бағы кем болар. Алланың олда сынағы, ойлаған соны жөн болар. Есіктен көрген басыңның алатын орны төр болар. Бесіктен шыққан басыңның баратын жері көр болар. Құранның сөзі қасиет, пайғамбар сөзі өсиет. Көрсеңде қайғы қасірет, күдеріңді үзбе Құдайдан. Ой, бәрекелді, қошеметтеп қойыңыздар. Медеу балдарыңыз. Бәрекелді, өркенің өссін. Ал қадірлі ағайын, Бесболат ата ұрпағының бірлігі менен татулығын нығайтудағы көзге түсіп жүрген ағайындарды алғыс айту рәсімін жасау үшін кезекті сөз Бесболат биі Бақыт Қалиұлы ағамызға беріледі. Қошеметтеп ортаға шақырайық. Бақтаға. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, үлкендер, ақсақалдар, қадірлі ағаларымыз. Амыны бәріңізге де Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Ал жастан жасқа жете беріңіздер. Арамызда үлкен ағаларымыз, үлкен апаларымыз басшы болып бізге үлгі көрсетіп, өнеге көрсетіп жүре беріңіздер дегім келеді. Өнеге көрсетіп келе жатсыздар. Осы ата көрген оқ жонат, ана көрген том пішет дейді. Сіздердің іздерімізден келе жатырмыз. Кітаптың жазылуы да, осында Құрбан айттың ұйымдастырылуы да ағаларымыздан өмірінің жалғасы інлер болатын болса, біздер солардың біріміз ғой деп ойлаймыз. Айтады ғой енді. Алдың қарба қайда жүрсе, арт қарба соның ізінен жүреді деп. Шындығында да солай ғой. Біз осы ағаларымыздан алған алғысымызбен, рахметтің арқасында елге танымал, халыққа танымал үлкен азамат болуға тырысып келе жатырмыз. Алла тағала, ағаларым, апаларым, бәрі сіздерге Алла тағала жас берсін. Алланың берген жасын тек қана жақсы күндерде қуанышпенен немере шөберелердің ортасында жасап отырып жасай беріңіздер. Көптен бері осы жалғасып келе жатыр. Мана
басқаша айтып өтті. Бас жағын енді. Әуелде айтшы алынды, кешегі пандемия кезінде де біздер үлкен бір ала жылқы сойып, онда таратып бердік. Одан кейін үлкен бір жиналыс болды Шахаризада деген жаңағы шайханада, кафеде. Онда да жігіттер бірте мына бесплаттың балдар жинала бастарды, бірінен бірі естіп. Соңғы рет осы жерде жексенбілік ұйымдастырдық, субботник дейді ғой. Сонда 80-нің үстінде адам жиналды осы жерден. Осы ауылдан бар, бесплаттың жігіттері бар, Қаражон, бәрі сіз біз деген бір ауыз сөз, біздер жұмылған жұдырықтай Қаражон десе бәрімізді жиналамыз ғой бір жерге. Үлкен рахмет мына бүгінге шақырған ағаларымызға, апаларымызға, інілерімізге, қарындас келіндерімізге, бәріңізге де. Осындай үлкен шараларды ұйымдастыруда басынан бастап мына өздерінің үлесін қосып келе жатқан ағайын тумаларымыз бар. Міне оларды айтып өтпеске болмайды. Ағайындардың алғысына бөленіп жүрген ағаларымыз, інілеріміз, құрдастарымыз. Сіздерді де бүгін менің осы үлкен мейрамды пайдаланып құттықтағым келіп тұр. Алғыс хатыменен бірінші. Ағайындар алғысы. Бабалар рухы қолдасын. Арынғазиев Темірғазы, Қайырқожа Қаражон ата мешітінің құрылысын салудағы еңбегі мен имандылығының үлгісі үшін алғыс. Шөмішті табын Қаражон Болат ұрпағының жетекшісі Дүйсенов, Бие Қалиұлы бас хатшысы Әрепұлы. Осындай текстпен Шамғалиев Дін Мұхаммед. Шамғалиев Дін Мұхаммед. Бар ма? Біздер енді алдыңғы ұрпаққа қарап, ағаға қарап өсіп келе жатырмыз дедік қой. Арамызда басшы болып жүрген, енді біз қайда шақырсақ та келетін ағаларына іні болып, інілеріне аға болып жүрген, қазіргі бүкіл қаражаттың иесі кассир дейді ғой. Сондай болып жүрген ағамыз бар осы. Осындай текстпен мына ағайындар алғысы Бердалин Дәулет ағамызға беріледі. Аға, құтты болсын. Ағайындар алғыс хаты Көшет Есен Рүстемұлына, ауыр батыруына байланысты енді ағамыз больницада жатыр қазір. Мына екі тігілген ағаш үйді көріп отырсыздар. Ол енді біреуі мынау Қыранбаев Өтеғали Жақасұлының тіккен ағаш үйі. Үлкен рахмет ағайындардың атынан. Осындай биіктен көріне беріңіз, әр уақытта алғысқа ие бола беріңіз. Қыранбаев Өтеғали. Астанадан бүгін ұшып келіп отыр. Осыған бола. Міне осындай бол. Ағайын болсаң, тума болсаң, жігіт болсаң, азамат болсаң, міне осындай бол. Ал, биіктен көріне бер, құтты болсын бұл марафон. Әрі қарай жалғаса берсін. Жақсы. Жиенбаев Алшағыр, жақсы болсын. Жиенбаев Алшағыр. Көрма. Жұмыста. Мына бүгінгі сойып атырған құрбан айтқан малды тапқан, соны баққан, сойғызған, мына астырып атырған, соған бәріне жауап беріп жүрген үлкен бір азамат жігіт бар осы Бесбаттың ішінде. Ол Дәрібаев Өтәлі Тәңірбергенұлы. Ал құтты болсын, мұна осында текстен көріне бер, ағайындың алғысын алып жүре бер. Соған тектен, жәндағың бүтін болсын. Құтты болсын. Ағалығын әр уақытта көрсетіп келе жатырған, енді мына көп сөйлемейтін, өзіміздің арамызда Абай атын алған Қартбаев Алмас ағамыз. Ағайындар алғысына ие болып жатыр. Абай десе Абайға бір көргенге.
қуат берсін. Енді мына біздің Бесболат Ақтөбе чатында 150-дей адам бар. Ол 150 адам емес, ол кедеті шыны керек 300 мың үстінде адам. Себебі менің өзімде мысалы балаларымды Ақтөбе чатына кіргізбеймін. Бірақ мен өзім кіремде оларға хабар беріп отырамын. Сондай әрбір ағайынның артында өзінің балдары, немерелері тұр. Сонда есептеп қалып қалсақ, біздер 300-дің үстінде чатта бар екенбіз. Сондай чатты басқарып отырған жаста болса бас Қаниев Бекарыс Қаниұлы. Ал енің биіктен көріне бер, еңбегің жана берсін, елге қызмет ете бер, біздің жасымызға келгенше. Бізді алмастыратын сіздер. Қай жерде де ағайынның тойында алдыңғы қатарда жүретін таңертеңгісін біздер 8-де келсек, ол 6-да келіп қазан ошақта асып, етті пісіріп жүгіріп жүретін ініміз бар. Еңбегің әр уақытта елене берсін. Ағаңа еліңе еткен қызметің Алла тағаланың көзіне шалынып, сол биіктен көріне бер. Мұханов Айтқұл Нағметоллаұлы. Міне, ініме ешкім жетпейді. Ой, рахмет інім. Биіктен көрін, міне, осылай ағайындардың алғысына ие болып жүре бер. Ал енді мына құрбан айтты жасаймыз дегеннен бері жүгіріп жүрген, мына қасында өзінің сүйген жары, өнемейін тастамай жүретін, билігі жүретін, ағайындар алғысына ие болып отырған ініміздің бірі Тәжібай Амантай Зейноллаұлы. Биіктен көріне бер інім, әр уақытта Ғалияң қасыңда болсын, жаманшылық көрмеңдер. Немере шөберенің қызығын көріңдер, соған тілектеспін. Бәріміздің атымыздан алғыс. Ал кейінгі жастардың ішінде мына осы Ақтөбе қардан чаттарына шығып тұратын, өзі де дұрыс, сөзі де дұрыс, салмақты, әр уақытта биіктен көрінуге тырысатын ағайындардың арасында жақсы кәді біріктіруге ұмтылып жүретін Қалманов Есет Ырысбайұлы деген ініміз бар. Ағайындар алғысына ие болып отырған бүгінгі. Қайда? Оны әңгімесі де дұрыс бұл жігіттің, жазып отырады ол. Оқып жүрсіздер ғой. Осылай биіктен көрініп ал енді айып өтпессіздер. мына біздер енді Бесболатта қай руда өзі жан-жаққа таралды ғой. Енді соның бірі енді мына Ресейден келіп отырған, Украина менен осы Ресейдің ортасында бітімші болам, Өзбекстан менен Қарақалпақстанның ортасында бітімгерлікте жүрем деп жүрген бір азаматымыз бар, алыстан келіп отырған. Бұл Орынбаев Аманғали Мұхтарбайұлы. Ағайындар алғысына ие болып отыр. Анау Россиядан келіп отыр, осы құрбан айтты табыла. Рахмет інім. Әр уақытта осылай жауынға, шашынға, ыстыққа, соғысқа қарамай келе бер, еліңе сәлем бере бер ағаларыңа. Құтты болсын. Ассалаумағалейкум, жамағат, ағайын, туыстар, бауырлар, әпкелер, қарындастар, жеңгелер, әжелер. Ал мына бүгінгі құрбан айт мерекесі құтты болсын, қабыл болсын. Бауырым бүтін осындай құрбан айт мерекесінде кездесе берейік. Қарттарымыз алдымызда, ақылшыларымыз аман болыңыздар, денсаулықтарың күшті болсын. Інілер, бауырлар, бәріңізге денсаулық. Мынау шетте жүр ғой. Доңыздау энциклопедиясын сыйлыққа тартайын деп отырмыз. Елге барғанда көрсетіп жүрсін, туған жерінің, ата-бабаларының, елінің суын, нуын, тауын, жусанын, киігін еске алып қарап отырсын дегіңізге. Мұқаш Құрманғазы Дауылбайұлы. Ағайындар алғысына ие болып отырған үлкен азамат жігітіні. Осы кісілердің қолдауыменен осындай дәрежеге жетіп жатырмыз. Бүкіл елді шақыратындай. Әр уақытта осылай биіктен көріне бер. Есжанов Құдай берді. Есжанов Құдай берді. Жандәулетов Айдар Сыржаұлы.
Айдар қайда? Бұл жігіттің еңбегі өте зор. Қай жерде де осы жігіт көреді алда. Ағайындар алғысына бөлене беріңіз деп сөзсін. Өтемұратов Қарамадин Исламович. Қарамадин Исламович қайда? Ой, рахмет бауырым. Кешегі еңбектеріңді көргенде мен деген төбем көкке жеткендей болып, беттен көріне бер. Ағайындар алғысына бөлене бер. Мына жаңағы айтып өткен екі ағаш үйдің біреуін тігіп атырған. Енді менің атымнан тігіліп атыр, бірақ кеше бәрін әкеліп көмектесіп атырған, мынаны құрып атырған, мына бүкілнені тасып атырған машиналарын беріп, мына Данат Бақтылы ағайындар алғысына ие болып отыр. Жаңа айтып отырмыз. Енді бас қажы деп өзіміз ат қойып алдық. Себебі бас қажылыққа татитын болғасын жерде. Ақтөбенің мынау діни басқармасы жүз шақты имамдарды шақырып ұйымдастырған екен экзамен есебінде. Сонда бірінші орын алған. Ал бас қажымыз біздің Әділбай Әрепұлы. Ол ағайындар алғысына ие болып жатыр. Құтты болсын аға. Осылай биіктен көріне беріңіз. Әр уақытта бізге үлгі сөздер. Ағайындар алғысына ие болып отырған Тәшет Владимир Құжабайұлы. Бар ма? Ағайындар, мынау жаңағы Аманғалиініміз анау Россиядан келіп, біздің осындай қуанышымызға, осындай мейрамымызға өзінің үлесін қосып, ағайындарменен танысайын, білсейін, бір көрген біліс, екі көрген танысы, екі адамның жүзін танысам да деп сөйлеп келген болатын. Енді алыста жатқан ағайындарымыз бар. Маңғыстауда, Ақтауда, Алматыда, жер-жерде бар ғой, Байғанының бәр жерінде бар. Солардың бірі біздер абыз атағын берген, жаппыр берген абыз Өмірзақұлы. Сол кісіге арналып жібереміз, ертең амандық болатын болса. Құтты болсын. Нұруллаев Интизам Ахметұлы деген, бұл да Ақтаудан келген өзеннен жігіт. Бұл да жаңа біздің ағайын, өнемейімні ағайындардың арасында бірлігін, солардың бірімен бірінің байланысын, өнемейін ортаға шығып, қажетті хабарламаларды жеткізіп отыратын. Осындай бір ініміз бар. Бұл ініміздің аты Интизам. Мұнда келем деп сөйдеп еді, ол келе алмай қалды, өз кешірім сұрап жатыр. Нұруллаев Интизам Ахметұлы ағайындар алғысына бөлене берсін. Сондай Алматыдағы бір Атымтай Жомарт ініміз бар. Барлық жерде де миллиондап ақша беріп жүрген, бірақ еңбегі ескерілмей келе жатырған. Көп ешкім айта бермейді. Соны өткенде осы бас қажымыз бар, мына жерде жаңағы ағаларымыз бар, соларменен ақылдасып отырып, Нәдіреев Болат Кенжетайұлына да алғыс хатын жариялап отырмыз. Еңбегі өрлей берсін, әр уақытта ағайындарға көмектесе берсін. Аманбаев Тұрсынбай Есқали Темірбайұлы. Бұл да осындай жігіт. Бұл да ертең мына несін беріп жібереміз, ағайындарға алғыс хатын. Жаңағы айтқан абызымыз, Бесболаттың абызы шапанды көрсетіп жүр. Жапыр ағамызға ертең беріп жібереміз жаңағы алғыс хатын. Осы мына інілерінің сол шапан кигізіп, мынандай лента тағады ғой, бас абыз дегеніне лента тағып берейін деп жатырмыз. Ал құтты болсын аға. Жапыр аға құтты болсын, естіп отырсаңыз. Өзіңіз болмасаңыз да, сіздің сөзіңіз бізге жетіп жатыр уақытта. Сізді аға тұтамыз. Елге, халыққа абыздығыңыз көрініп жатыр, сондай биіктен көріне беріңіз. Біз сізге тілектес бер уақытта. Жазылып кетіңіз. Ал енді мына айтып жатыр ғой енді. Осы мына бас абыз деп беріп жатырмыз атақты. Енді бас қажы деп беріп жатырмыз. Енді бір осы бәрімізді ұйымдастырып жүрген моралдық жағынан үлкен
не қыл дейді жаңағы кітап жазып, тонау Доңызаудың кітабы, жаңа мана айтып жатырмын ғой, ағамыздың ісін жалғастырушы ағаларымыздың деп сөйлеп. Доңызау энциклопедиясын жазуда зор еңбек сіңірген. Енді қазір мынау біздің Бесболаттың шежіресін жазып бітіріп қойды. Амандық болса осы бір 10 шақты күнде шығады. Ол да қолдарыңызға тиеді. Осында еңбегіне болай елдің барлығы дарабоз атап кеткен Боранбай Әлиұлы. Сізге шапан жабамыз ағаларыңыздың атынан, інілеріңіздің атынан, мына бауырларыңыздың атынан еңбегін көрлей берсін. Дарабоз десе дарабоз, дара шауып келе жатсын. Сол биіктен көріне бер. Кигіз аға. Суығын жапалақ. Ал құтты болсын міне. Ал жақсы. Қадірлі ағайын, апалар, жеңгелер, келіндер, қарындастар, мінекей мынау үлкен ақсақалдар, мынау Бақыт Қаниев деген ініміз, осы көп ағайындар өтініш қылып айтып жатыр, сұранып жатыр. Осы Бесболаттың төбе биі болсын деп. Төбе билігін құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, Алла ісіңе берекет берсін, талабыңды Алла оңынан келтірсін. Тілек дұғалар қабыл, мұрат мақсаттар асыл болсын. Алла тағала келген қонақтарға, ағайындарға бәрлігіне иманның байлығын, деннің саулығын, салиқалы ұрпақ осыруды Алла тағала бізге бәрімізге несіп етсін. Мен айтқан кез, мен біреуді таныстырам деген ойлап қалған, бөтен біреу келген екен деп сөйлеп. Аға, рахмет, мынау. Не болды? Мен де бір сөйлейін осы. Құрметті төркіндерім менің. Бесболат ауылының азаматтары, азаматшалары, інілерім, ағаларым жас үлкен. Мына айттарың қабыл болсын, құтты болсын. Айттан айтқа жете беріңдер. Мен өзімді таныстырып кетейін. Мұратбаев Қалидың қызы Айғанша болам. Қалиев Бақыттың апасымын. Мына жаста болса бастай болып, соңымнан еріп, мына ағайын тумалардың ортасында өзін азамат есебінде көрсетіп жүрген ініме өзімнің көңілімнің, өзімнің ізімне ерген інім, соған арнап әкелген шапаным бар еді. Орамал том болмайды, жол болады деп, ініме жапқым келіп тұр, ұлықсат етсеңіздер. Айдалайындар, бәріңнен де айттарың құтты болсын. Аманшылықта сіз біз десіп, осындай сыйластықта кездесейік бәрімізде. Қыз тілегі қабыл дейді ғой, сендердің тілектеріңді бәріңе тілеп жүремін, айдалайын. Апа, үйге барып бере салмадың ба? Жақсы болады, Бақтаға. Рахмет, аба. Ағайындар, рахмет. Амандық болатын болса, бұл енді құрбан айт қой. Енді 3 тобым болып, 3 қаражан болып, бір ас берудің де реті бар ғой осы үлкен немізге, мешітімізге. Сонда аман есен жолығайық. Оның да уақытын бірігіп хабарлаймыз ғой. Мына үлкендеріміз бар, сіздермен ақылдасамыз. Жақсы сау болыңыздар, келесі кездескен осында үлкен тойда. Бәріңе денсаулық тілеймін. Аға, сау болыңыз демеңіз, той бітіп қалды деп ойлап қалар. Жаңа басталып жатыр ғой. Ал ағайындар, міне тамаша марапаттар. Келесі тамаша өнер сайысын тағы да сахна төріне осы Бесболаттың келіні, жаңағы сіздердің алдарыңызда табындар толғауын айтқан Әбілсейіт балаларының үйіндегі жан жары, Маржан келіндеріңізді
келіні жақсы үйден кереге салдым деген керемет қазақтың сөзі бар ғой. Қазақтың келіндер деген әнменен қабыл алыңыздар. Қошеметтеріңіз. Бәрекелді қошеметтеріңіз. Кесін өткізудегі атсалысып жүрген ұйымдастырушылардың бірі Боранбай Әлиұлы ағамызды микрофон бергім келіп тұр. Қошеметтейік. Қадірлі ағайындар. Аға, содан кейін сөз берейін деп әтірек сізге. Міне, сен тұрын, сенен бұрын болмайды әдірін. Ал енді бақыт қайдасың, бақыт кел. Төлеген қайдасың, төлеген кел. Төлеген қайда да? Әй, берген. Жаңғыз мен өдім шақырмен. Ой, бәрекелді. Ассалаумағалейкум, әлеумет, құрбан айттар, құтты болсын. Отбастарыңа амандық, дендеріңе саулық тілеймін. Осыдан 96 жыл бұрын адыраған қаражондар бүгін бас қосып отырмыз.
Құрбан айт дегеннің өзі жақындасу деген екен, жақындасу деген сөз екен, жақындасу. Мынау екенім бұл өзімен бірге өскен әкесі менен шешесінің бәрі де. Өзімізбен бірге тамақ ішкен адамбыз. Төлеген қарағым, сен елден қашыққа кеткен халықты басын қостырып отырсың міне. Жаңа менің қасымда тұрған Мүсірен аға 96-да биыл. Неше жасыңда Доңыздаудан кетіп едің деп едім, 2 жасымда дейді. Міне тірі тарих, міне тұр. Әке көрген оғжанат, тіші көрген томшат деп, баса мен ерге көрер, жау мен жерге көрер деген міне баса естіп, әке көрген әкенің несін қылуасын жақсы орындап, міне келе жатырсыңдар, бүгін о қалпына келтірдіңдер. Біздің салт дәстүр мұсылманша ол өзгеше. Жемнің арғы беті тіптен өзгеше. Мақаш біледі ғой өш жерде. 82-ге келгенше, Мақаш 80-ге келгенше Доңыздауды көрмей, Доңыздауды көріп барып жылады. Я, міне Мақаш отыр 80-ге. Жемнің арғы бетінің салт дәстүрі бүкіл ата-бабаның салт дәстүрін жалғастырған, бұзбаған азулы кемпірлер, 1-2 кемпір бар. Соның атында айтып кітапқа жазып қойдым. Я, солардың арқасында жалғасты. Я, қатты болмаса тәтті болмайды. Міне біз сол дәстүрді сақтаған, мына әсіресе мына өзі бөтен елге барып, бөтен мемлекетке барып, Өзбекстанға қарап паналаған. Мына ағам айтады, мен барғанда ешкім жоқ еді ажымдардан бөтен. Қарақалпақстанда дейді. Соны ұйымдастырып, тірі жалғастырушы міне бүгін алдарының отыр Қазақстан. Қарақалпақстан асырының премьер-министрінің замы АПК дейді, ол уақытта агропромышленный деген соның бастығы болған. Сәмелеттен қылыш ағасының жем бойына келіп қонған премьер-министрдің замы болып қойған. Қолығы мен зайтехник едім, сонда келіп қонған. Тірі тарих міне алдымызда отыр міне. Осы Доңыздаудың мұсылманның салтын сол уақытта сақтап, солардан көбін үйрендік біз. Жалғастырушы тірі адам міне алдымызда Мүсірен аға отыр. Ал сендер бүгін бас болып міне Қаражол мешітінің есігін аштырып отырсың, басын қосып отырсың. 96 жылда бір көріп отырмыз, бірімізді біріміз. Енді қалғандарды жалғастыратын шығар болған көрген. Рахмет қарақтарым, бәріңе сол. Рахмет аға. Жақсы, рахмет Бақберген аға. Құрметті ағайын, тағы да бір салам алейкум деп қояйық. Айтып атсыздарға бүгін мұсылманның үлкен берекесі құрбан айт деп, бәріңізге де құрбан айтта айтылып атқан тілектер қабыл болсын, Алланың құлағына шалынсын, жақсы істер қашанда жалғасын таба берсін. Осы шараны ұйымдастырған жігіттерге, соған ат салысқан азаматтардың бәріне көп рахмет. Өйткені бір адаммен шаруа бітпейді. Осы жаңа менің ағайындарым айтып кеткендей, Ақтөбенің өзінде Дүздің үстінде адам чатта бар. Қазақстан бойынша Қаражон, оның ішінде Болат ата ұрпақтарының шатында 350-дің үстінде адам бар. Солармен бәрімен түпкірмен танысып, хабарласып отырмыз. Біздің істеп отырғанымыз ағалардан, әкелерден көрген үлгі. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны көресің дейді. Жаңа сөйлеп кеткен Бақберген ағамыз, Доңыздаудың түлегі, көп басшы қызметте жасап, қазір Ақтөбедегі үлкен абыройлы ақсақалымыз. Сол кісіден көп нәрсені көріп жүрміз. Сол кісіден ағайынның арасындағы татулық, елдің, дәстүрдің тарихы, танымал тұлғалардың өмірбаяны, әдет ғұрыптың ұмытылып қалған жерлері, мінекей. Сол кісінің жазған кітабына қарап, кітабы жазуды, сол кісінің ұйымдастырғанына қарап, ұйымдастыруды біз қолға алдық. Мінекей. Қазақта айтады ғой, ағаға үлгі болатын, балаға үлгі болатын аға керек, ағаға жалғас болатын іні керек деп.
біз сол жалғаспыз. Ағалығын ғана жеп қоймай, сонымен оның өзінің артына әне дайындау керек, әнелерді үйрету керек. Сондай мақсатта біздер мына өзімізден кейінгі жастарды тартып, соларға ақылымызды айтып жүрміз. Осы шараны ұйымдастыру барысында да осы мына жаңа жүргізіп тұрған Дәрібаев Мұратбек ініміз ақыл айтты. Аға, концертті тек қана өзімнің ағайынның балдары орындасын, үйрене берсін деп. Бұл да болса араласу, бұл да болса татулық, бұл да болса үлгі деген. Мына екі ағаш үйде қызмет жасап жатқан сол Бесболаттың келіндері мен қыздары. Мінекей, бұл татулық, бұл үлгі, осы үлгі жақсын жалғас таба берсін дейміз. Бірақ мереке ортақ. Біз Бесболаттар ұйымдастырды деп айтып жатырмыз. Себебі сол қаражатты, сол Бесболаттың балдары біртіндеп әрқайсы мүмкіншілігіне қарай жинады. Сондықтан оны Бесболат, бірақ мереке Қаражан ата баласының ұрпақтарының бүкіл табының осы аймақтағы жамағаттардың мерекесі. Сондықтан соны біздің бәріміздің мерекесі деп түсінулеріңізді сұраймын. Енді осындай үлкен мереке болғаннан кейін мына шаралардың өзі жоспары бар әртүрлі. Соған сәйкес ортаға осы құрбан айттың халыққа бата беруге ақсақалдарды ортаға шақырғым келіп тұр. Енді ақсақалдар болғанда өзіміздің Қаражанның 3 баласы бар білесіздер. Сол осы жерге Нәдір атаның үлкен, Ысық атаның үлкен, сосын енді болаттар өзіне өзі бата бермейді ғой. Бірге қайнасып кеткен, жегжат жұрағат болып кеткен, шаңырағы бөлек болғанменен де тілегі, ауласы, қойы, бәрі бір ауылы бірге болған Азыматалығы бар. Бауырымыз дейміз әлде. Сол Азыматадан келген осы 3 ақсақал болса ортаға шақырам. Үлкендерден енді Мүсірен ағамызды бәке алып көріңіз өзіңіз. Мүсірен ағамыз отырмыз. Нәдір атадан үлкен кім бар? Нәдірлерден. Жасыл келіп отқандарды. Біз арнайы ешкім шақырған жоқ, жалып хабар бердік. Нәдірлерден үлкендер кім бар? Құршбек. Отырғышқа. Ажымдардан. Енді бұл жерде Болаттың күйеуі деп бермейміз. Енді күйеу бата бермейді ғой. Бұл жерде Ажымдардың үлкен деген атақпен Базекеңе. Базарбайсыз дейміз. Екеуің екі жағына тұрыңдар. Екеуің екі жағына. Құршбек Сақалдың 3 атаның ұрпағысындар. Біз бөлінбеген табымыз дейміз. Ажым Қаражан деген бөлінбеген. Ал енді осы тілектеріңізді айтып, баталарыңызды беріңіздер, тілектеріңізді айтыңыздар, сөйлейім десеңіздер, сөйлеп алыңыздар. Аға, сізде бастайық. Қадірлі мерекенің қатынасушылары. Мына үлкен не болып жатыр? Енді менің айтайын дегенім, мешітті салдырдық. Мешіт бітті. Мешіт Қаражанның мешіті бітті. Қазір мешіт арқалып, көп нәрсе іске асып жатыр, жұмыс істеліп жатыр. Міне бүгінгі Болаттың өткеріп атқан асы, Болаттың өткеріп атқан татулық мерекесі қабыл болсын. Біз көп жыл Совет үкіметінің қарауында болып, бұндай мереке ата-баба рухына айтып, бұндай мерекені істеуді ұмытып кеткенбіз. Енді міне мешіт салынды, мешітті Қаражанда салды. Мешіттің салынуыменен міне мереке болып жатыр. Бүгін осы Болат бесі, ертең Нәдір бар, аға Ысық бар, барлығы бере береді. Болаттың менен берген садақа мерекесі құтты болсын, қабыл болсын. Елімізде бірлік болсын.
Mine mescide kelip beru. Bарлық халық ерте уақыттан бері agar ne de Kur'an'da yazılgan жылқын 41 болса bir oynakez mescide beruun gerek. Mescid onu ешкімге açık vermeyip kelgen adamға berip tarqatып отыру керек. Mescidin öyle mescidке жинау емес, халыққа тарату bu. Mescid Құдайдың үйі. Жылқын 41 болса, біреуіне әкеліп месжидке беруің керек. Sana Kur'an'da yazılған bарлығы. Ақшаң қанша болса, соның қаншасын mesjidке беру керек деп жазылған. Міне бүгін олаттар бастап мереке өткеріп жатыр. Кейіннен Nazır ötküler, ıslık ötküler, sonun mescid халықта жинайтын, халыққа Алла менен арадағы татулықты үйлестіретін месжид. Ұстап жатқан мерекелерін құтты болсын. Mescidке істеген хайырың Allah'ın adından kabul болады. Mereke kabul olsun. Oradan үйреніп, Sovet hükümetinin intelligentleri Allah'a bir taban жақындап, Құдайды еске алатын болды. Еске алатын болсын. Бүгінгі қатынасқан адамдардың барлығына амандық тілеймін, бірлік тілеймін. Обща месжидте беріп жатқан мереке қабыл болсын, аталған. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Мына қасиетті Құрбан айт мерекесі бәріңізге құтты болсын. Мына дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Мына месте қасиетті мына Зүлхиджа айының да құрмет қасиетті Рамазан айында мінекей ағайын бас қосып жатыр екенсіздер. Қуаныштымыз. Жаңа Бақберген ағай, Боранбай Әлиұлы ағай мінекей бәр сөздер, жақсы сөздер айтып жатыр, қабыл болсын бәрі де. Не айтамыз? Әркез, әр шаңырақта амандық болсын, осындай жақсы қуанышта кездесек бәріміз. Айттан айтқа мінісін жетек, семейлеріңізде амандық болсын, той мереке болсын әркез. Қасиет Құрбан айт құтты болсын. Мен ажымдарға талғатына. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, құрметті ағалар, інілер, апалар, әжелер, аталар. Мына мешітіміздің бұдан өздерің білесіңдер, бұдан бір жыл бұрын тапсырғанбыз. Осы мешітке ат салысып жүгірген осы ағайындарыңызға бәріңізге Алла риза болсын. Рахмет. Алла ұл-қыздардың қызықтарын көріңдер, тек қана жақсылықта. Осы мешіттің басында тойда осындай айт мерекелерінде, Құрбан айт мерекелерінде кездесіп тұрайық. Мына біздерді өзімізді кішкене таныстырып өтіп кетсек, бізде 4 асан дейді. 4 асандың балдарымыз, соның ішінде Қаражонның ішінде бізге бата бермеген, бір-бірінен қыз алыспаңдар деп. Сол ертеректе ол біз үш ағайынды Нәдір, Болат, Ысық қыз алыспаған бір-бірінен. Сонан соң бізде аталарымыз рұқсат беріп бір-бірімізге қыз алысың деген, содан кейін бата берген қыз алысың деп бір-бірлеріңізге. Содан кейін бізде біз бөліп жармаймыз оны. Болат, Ысық, Нәдір деп. Сол себептен бізде үш баласы ауыздарымыз бір болсын, бір жағадан бас шығарайық, бір жеңнен қол шығарайық.
Сол себептен ауызбірлігіміз мықты болсын. Ал енді кішкене айтып өтсек, осы мешіттің жағдайларын білесіңдер, көргендер шығарсыңдар. Осы мешіттің бәріңізге атсалысқан жігіттерге, ағаларымызға, әнлерімізге Алла риза болсын, Алла тілектерін берсін. Мынандай бір бұрыннан естіден қалған әңгімеміз бар, естіп жүрген кіші жас болсақ та. Үш қаражан баласы Нәдір оның ағасы дейді. Нәдір тұрған жерде батаны соған береді екен. Мен бір бата берейін. Ата-бабамыздың атынан, Қаражан атамыздың атынан. Міне, я Құдайым берсін, айтқаным келсін, көп берсін, берекет берсін, ешесін Алла жеткерсін. Бақ қарап, қыдыр дарап, дастархандарың толы болсын. Үйлеріңдегі, жүздеріңдегі аман болсын. Жәледен сақтасын, бәледен сақтасын, қауіптен сақтасын, қатерден сақтасын, от бәлесі, су бәлесінен сақтасын, жол апаттарынан сақтасын. Аллахым осы үйлеріңе бақ береке, бай дәулетімен үлкен жақсылық келсін. Ұлдарыңды ұяға, қыздарыңды қияға қондырған үлкен той болсын, ауызбіршілік болсын. Тек қана Алланың әмірімен үйлеріңе тек қана жақсылық келсін. Алла қартайған кездеріңде ешқандай жамандық көрмей, үлкен ата болып, әже болып үйлеріңде немерелерінің алдарында шауып жүре беріңдер. Тек қана тілегім осы, Құрбан айтқа, келесі құрбан айтқа еліміз тыныш, бауырымыз бүтін жетсе берейік. Алла осы тілегімізді қабыл ет. Ақсақалдардың тек қана денсаулық тілеймін, жастарға күш қуат тілеймін. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Раббана атина фид дуnya хасанат ва фил ахирати хасанат ва азабна. Аллаху акбар. Орамал тон болмайды, жол болмайды, ата жол шапан шеттен. Adamlar. Yine bugün Akköy'lüğümden Merekeni götürüp bunu elbette birazdan finalda onun rastgası var. Sonun bärini moyunga alıp götürüp Mereke götürüp atkan ağayınlar otbastarın aman bolsun. Başakaların sağ olsun. Allah beleden, jeleden, kavupten, katerden aman saktap, yerin aldığın katarдағы adam bolup, uzak ömürde senler, baktı bölümler. Бәрекелді. Шапандарыңыз құтты болсын. Қошеметтеп қояйық. Ағайын бауырларымызда. Бәрекелді. Ал ағаларымыз орнына жеткенге дейін тағы да бір өнер кезегін осы жерде Құрман атамыздың ұрпағы Ислам немересі Нұрдәулет Қарамадинұлы жекпе-жек күйін қабыл алыңыздар. Қошеметтеріңіз. Ой, бәрекелді. Қошемет.
Нұрдәулет балдарыңызға. Ал қадірменді ардақты ағайын, бүгінгі енді айтып жатық қой, бүгінгі осы шарамызда спорт шараларда ұйымдастырылады. Осы жерде енді қол күрес бар, гир көтеру бар, арқан тарту бар, және қазақша күрестен екі номинация бойынша, яғни 70-ке дейінгі салмақта, 70-тен кейінгі салмақта. Енді мына ақсақалдарымызға, үлкендерге, үлкен біздің ағаш үйімізге кіріп дастарханға кірулерін сұраймыз. Енді жастарымыз осы жерде спортты тамашалап, спортқа қатысып, соны жүлделі орындарға ие болады деген ниеттеміз. Енді бір кезде өткенде бір жақында оқиға болған. 70-ке келген ақсақалымыз, не біз қатыспаймыз ба жарысқа деп. Гир менен қалған ғой деп. Енді оғанда шектеу жоқ, ақсақалдар енді гир көтерем, арқан тартамыз деп, қол күресеміз деп жатсаңыздар. Енді үлкендерімізге деп айтып жатырық, дастарханға шақырамыз. Ал жастар спорт сайысына. Арқан тартысқа бір команда 5 адам болу керек. Арқанға қатысатын кішкентай балдарға спонсор болған қандай марапат қарастырылмаған ал? Үлкен кісілерден болатын болса, арқанға қатысатын жігіттер бір командада. Күреске қатысушылар, кім қатысам деп келіп жазуларыңыз болады. Әбу Бәкір, Ислам, Нұрберген, Нұрғали, Асылхан, Арман, Жаслан, Берекет, Әлижан, Жандос, Әділет, Айдархан, Марлен, Амантай, Барақ, Шамаладдин, Бауыржан, 19 палуан. Қызыл бұрышта Нұрсұлтан, көк бұрышта Әділ. Әділ молодец! Қолға! Ой! Жартылай жеңіс қызыл белді. Күшпер. Қайттан, ит шығыс. Нұрсұлтан палуан алда келеді қазір, жартылай жеңіспен. Таза жеңіс. Бұл белдесуде де айқын басылықпен жеңіске Нұрсұлтан жетті. Аяқ тәйіп кет, Кілемге шақырылып Әлім Әбу Бәкір. Дайындалып тұрсын Асылхан мен Арман. Асылхан қошеметтеп қойыңыз палуандарға. Таза жеңіс. Бұл белдесуде жеңіске Әлім палуан жетті. Кілемге шақырылып Асылхан мен Арман. Келесі жегет. Баса. Кір көтеретін жігіттер жеребе тартып алыңдар столдың қасына. Бауыржан жетті. Кір көтеретін жігіттер. Бақыт қайда? Қатыстырмады.
Кім емес ол? Basta. Sultan давай, нормально. Ket tasın şimdi. Çok. Hadi sok. Basta. Abdurrahim. Таза жеңіске Нұрсұлтан жетті. Дайындалып тұрсын, Арман, Жасұлан. Қайда кіріп отыретін? Есенғали, Азамат. Балуандар ортаға. Бір спорт болсалайын деп отыр. Қайда? Есенғали, Азамат деген жігіт бар ма? Алла! Қошеметтеп қоямыз балуандарға шапақты. Үш минут уақыт күтеміз. Есенғали, Азамат тағы да қайталап айтамын. Бір спорт болсалайын деп отыр. Ана көр, сұрауға болмайды, я. Мағадаста. Кеп! О менен нағыз прям olsun. Нелік кімдігі? Стой күні қарашы, стой күні. Сал аяқты. Крючок өзің крючок. Қайта. Ит шығысы болды. Жеңет. Қайсы сен. Basta. Сүйіп балуанға жазылам деушілер бойынша тіркелу жалғасуда. Күрес басталып кеткеннен кейін тіркеле алмаймыз. Ескерту. Basta. 40 секунд уақыт қалды. Біржан Басыпай мен қызыл белдікте балуан алда келеді. Alican, Aspa өзі келеді. Basta. Асықпа емес, минут кетіп жатыр, секунд кетіп жатыр. 20 секунд уақыт қалды. Изетіңдер. Тұра бермеңдер. Давай. Қызыл балуан алда келеді. Alican, Aspa. Шрапты, давай. Bundan kaça değil mi davay? Gir Ondan Басыпай қызбек тоқтатамыз. Уақыт. Бұл белдесуде жартылай жеңіс ұпай мен жеңіске Әлижан жетті. Кілемге шақырылады. Арман, Жасұлан. Дайындалып тұрсын. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 44, 45. Minut vaqtim bor, davay, haydaylik.
Biz. Sol. Şeyde. Gitmiş. Oğlum son çıkma bak. Koş sağ ol diyeceğim. Biz koş Biz 4 3 gitti. 4 start. Yürü razı. Nasıl bana ne? Vallahi al. Karizma. Çek. Tamam. Ya. Çok soğuk. Ya. Orada kalktı. Hadi bırakın sizi. Давай, бағым, давай. Бірінші орын сенікі. Соңғы орындасың да бірінші орын сенікі. Anjıymış, buradan vakit taraf tut. Aykın basmak için mahallence.
Basta. Жеті. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. Kardeş. Жеңіске маhallence тақсым белдесуге жолдама ал. Қала бер, Арман қала бер. Арман қала бер. Арман қала бер. Балуандар қошеметтеп қолдап қояйық. Балуандар анан кер. Анан кер. Ойбай. Басып қой, қызы белдікте балуанға. Аяғы тайып кет, аяғы тайып кет. Басынды көтеріп жүр, басынды. Al beşpeğinin yarası olursa o zaten. Evet. Ortağa kıracağız, bağlı ortağa. Şükür. Basın götüreyim. Koşuktan tutak. Tokta. Kalma yerine. Tokta. Ortağa kıracağız, bağlı. Trenine çıkmayın. Ya Nusula öteki başka şeyde şambasına kurşuş. Arma gözün istek gözün cambas. Gözün rastaya cambas. Cambas. Arman şuraya. Tokta.
Бейімбетов дайындалып тұрамыз, палуандар 70 келімге. Шартылар жеңіт көкпе. Баса. Енді 70 келіге деген палуандар ересектер арасында. Жамбас Сыпаев, көкбелді палуанға. Баса. Палуандар 4 минут күреседі. Таза жеңіс. Ол белдесі өте таза жеңіске Шалғынбекұлы жетті. Қол күреске қатысатын жігіттер, бері қарай жақындаймын. Ислам Сансызбаев шақырылады. Мақсұтбаев дайындалып тұрсын. Әскербекұлы мен Мақсұтбаев дайындалып тұрады. Баса. Палуандар күресеміз. Палуандарға қошеметтеп қойыңдар жама, көрермендер. Қуат беріп қойыңыз. Күрескен көк белдікте палуанға ескерту. Топ жүр. Аяқтар. Жылы белдікте палуан аяқтар ұстағышын ескерту. Палуандар үш ескерту алды жарыстан шеттетті. Күресеміз палуандар. Палуандарға айтса ашылған жоқ. Олимпиадалық жүйемен өткіземіз. Сондықтан жарыс тез аяқталады. Барлығымыз осы жерде болайық. Бір жеңілістен сыра жарыстан шығып ұтылғаны. Жеңген адам жоғарыға көтеріледі. Асқат, Мейірбек, Бауыржан, Қанат, Ернар, Өрен, Мұғин, Жұбатқан, Дәулет, Шыңғыс, Дидар. Барлық осында ма? Дидар осында. Шыңғыс кім? Дәулет.
Orama. Sal ver sırttan. Молодец. Yapmayı çek kızı bir balonga. Sırttan sal sırttan. Ha silen çocuğun işte. Ortasına gel. Basa. Tasmayımız kim yıktı nasıl bir yapayım? Сосын міне айтып жіберейінші мына реди гол реди дайындалыңдар гол бастаймын көп дайын болмай қалса ренжиді былай қарайықшы ортаға бер дайын тұрыңдар мен просто дайындай нетіп едім дайын тұрыңдар бер кішкене бер легіңді бір қолын еттің ба қозғама бер алға қарай алға енді қозғама болды ескертіп қойған Go! Kestir. Ready, go. Жоқ, до конца күрес керек. Күрес керек уже деймін. Жоқ, күрес керек до конца. Ременмен байлаймыз, оған дейін күресесің. Сен қашып жатсың. До конца бесте дейін. Келесінде өзі ескерту беремін. Шуламаймыз, давай да, істей берейік. Айтты ғой, қырылып қалмайық. Алғанда кеп құндар ақымның баңызы. Қасық. Кесіп бер кішкене. Бер. Гол! Көмейін. Жақсы ақшада болмау. Гол! Тоқта. Енді тағы шығып кетсем. Жеңіс берілді. Шынтағын шығарма. Go. Болды, тоқта. Sen ne kalışın? Дұғадан бастап екеу бір бастаңдар шу. Go. Қозғалмайды. Кестер. Ready, go. Шынтақты аш, қолдарыңды ашыңдар. Аш. Байлай жесін. Қозғалды. Егін қозғалды. Ал. Bir saatten. Go! Болды. Асық. Қолдарыңыз қосып. Дикар мен Шыңғыс. Киіз шығарыңдар, қазық falan көрсетіп. Al! Bas! Байлай жүр. Әдейм болып тұр. Енді асқа қарайтады. Бісміллә, Құдай кешірсін. Ұстаз. Ұстазға витамин değil қойы ұстазға. Ready, go! Болмады. Дәулет. Умата қайда?
Balonlar küresemiz. Silver. Bilmiyorum. Bilmiyorum kütürdüm ben. 2 minut vaqt balonlar topaysan tek. Bizer basayım. Qarasa şunu. Bak ama qarayım mı? Assalomu alaykum. Ready. Go. Şöyle vur. Kurşun. Selam. Ha? Жоқ қой. Басқа бір үйлі бар. Реди. Айтамын. Екінші жазым. Ойын келмеді. Шпалың қайда жаңа? Ой, шпал келмейтін айтшы. Ой деген келмейді. Реди. Батқол соң деп тұр ғой бір. Реди. Go. Берме Бауыржан. Бауыржан. Ей! Ей! Бекер алып кетті. Қайда? Екке табасасыңдар жігітті жаңағы. Екке табасасыңдар. Екке. Келеміз осы тап. Я соны сұрадым. Оларын байлап та тұр жаңағы басқа. Go. Bayla. Чуть-чуть центрде. Центр. Чуть-чуть. Вот, козгон. Go! Бүгін мына Құрбан айт мерекеміздің спорт қатынасушы азаматтары мына марапаттау рәсімін жариялай жақпын ал. Палуаннан бастайын бірінші. Түйе палуан сайысында Айдос Көмеген бірінші орын. Ал енді түйе палуанның екінші орны Шалғынбеков Әділет. Түйе палуанның үшінші орны Ізтілеуов Дәулет. Салмақ дәрежесінде бірінші орын Шалғынбекұлы Әділет.
салмақ дәрежесінде екінші орын Әскербекұлы Төремұрат. Килограмм салмақ дәрежесінде үшінші орын Ірәң Жомар. Орын алған Абдырашев Ғафур. Гір көтеру сайысынан екінші орын алған Бейсенғалиев Азамат. Гір көтеру сайысынан үшінші орын алған Үстілеу Дәулет. Қол күрес сайысынан бірінші орын алған Байдосов Анвар. Байдосов Дидар. Қол күресі бойынша екінші орын алған Дәрібай Бауыржан. Үшінші орын алған Дүйсенов Өрен. Құрман айт мерекесінде арқан тарту сайысынан үшінші орын алған Балуан Шолақ командасы. Арқан тарту сайысынан екінші орын алған Бауырластар мешіт командасы. Құрман айт мерекесінде арқан тарту сайысынан бірінші орын алған Намыс командасы. Намыс. Ал енді құрметті ағайындар, барлықтарыңа Алла разы болсын, рахмет. Жақсы күнде, тойда осындай Құрман айтқа аман жете беріңдер. Барлықтар қызметтеріңе рахмет. Сазды ауылы ғой, Сазды ауылының құрметті бауырластар ауылы, құрметті ұйымдастырушыларға бәріңізге көп рахмет. Осындай ауызбіршіліктің арқасында істеліп жатыр ғой. Әрдайым ауызбіршіліктеріміз мол болсын. Адамгершіліктеріміз мол болып, осындай жақсылықта, қуанышта кездесек, бәріңізге көп рахмет. Бізді осылай ұйымдастырып шақырып жатыр. Көп рахмет бәріңізге.